Армысыздар, құрметті көрермен, Алау арнасында жаңалықтар, студияда мен Мәдина Ерқызы. Алдымен аңдатпа. Қостанай облыстық тарихи-өлкетану мұражайы жергілікті тұрғындар мен қала қонақтарын таңғалдырудан танбай келеді. Бұл жолы музей қызметкерлері көрермен қауым назарына не ұсынды? Бұл туралы мен Айзын Шайкенов айтып беремін. Қазақстанда 1 шілдеден бастап америкалық грин карт баламасы ата жолы картасы іске қосылады. Бұл шетелдегі этникалық қазақтардың тарихи отанына оралып, өз кәсібін бастауға үлкен мүмкіндік. Толығырақ бүгінгі шығарылымнан көріңіз. Қостанайлық тұтынушылардың құқықтық сауаттылығын арттыру көзделіп отыр. Ол үшін тіпті облыстық бюджеттен қаражат бөлінеді. Мамандардың пікірінше, бұл адамдарға мәселе туындаған кезде, мысалы, сапасыз өнімді сатып алу кезінде өз құқықтарын қорғауға көмектеседі. Соңғы жылдары алаяқтарға алданғандардың саны едәуір артқан. Қостанайлықтар тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментіне жиі жүгіне бастаған. 2020 жылмен салыстырғанда шағым саны 3 есеге артып отыр. Тұтынушыларға ақшаны қайтару сомасы да өсуде. 2020 жылы бұл небәрі 708 мың болса, 22 жылы 28 миллион теңгеге жеткен. Тұрғындар көбіне косметологтардың, шаштараз, жиһаз жасаушы, тігіншілер мен автомобиль механиктердің, құрылысшылардың қызметіне шағымданады. Жақында әлеуметтік желілер арқылы тауар сатып алуға байланысты өтініштер жиі келіп түсе бастады. Дегенмен кей жағдайда департамент мамандары да көмектесуге қауқарсыз. Например, девушка заказала себе платье. Мысалы, қыз көлікке тапсырыс берді. Тауарды алғаннан кейін оның өлшеміне сәйкес келмейтіні белгілі болды. Заңның 14-ші бабына сәйкес ол 14 күнтізбелік күн ішінде заңда белгіленген шарттарды сақтай отырып, осы тауарды қайтаруға құқылы. Алайда сатушы ақшаны қайтарудан бас тартып, аккаунтын бұғаттап тастайды. Тексеру кезінде тұтынушыда сатушы туралы қандай да бір деректердің жоқтығы анықталады. Яғни аты-жөні, атауы, мекенжайы, телефон нөмірі салық органдарында тіркелгені туралы растама болмай шығады. В законе о защите прав потребителей регламентировано, что тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңда кәсіпкердің байланыс директоры тұтынушының бұрышы бар қабырғаға орналастырылуы керек. Талдау нәтижесі көрсеткенде ірі дүкендер әлі осы заңды ұстанады. Бұл талаптарды облыс тұрғындары жиі елемейді. Олардың құқықтары бұзылған кезде қайда жүгіну керектігін білу керек. Жақында өзекті болған тағы бір мәселе, белгісіз біреулер тұрғындардың массаж құралдарын сатып алуға жалған сыйлық сертификаттарын таратып, несие рәсімдеуге үгіттеген. Мұндай шағым саны күрт артқан. 5 айда 8 өтініш тіркелді. В основном обращаются люди пожилого возраста. Им оформляют кредиты. Негізінен қарт адамдар жүгінеді. Оларды 300 мың теңгеден 1 миллион теңгеге дейінгі сомада кредит рәсімдеуге көндірген. Мәселен, бір азамат Ләза серіктестігімен несие құны 366 мың теңге болатын массаж құралын сатып алуға келіскен. Сатушыға тауарды қайтаруға жүгінген кезде олар бас тартқан. SMS Store серіктестігімен 990 мың теңге сомасына несие рәсімдеген азаматтың да жағдайы осындай. Мұндай мәселенің шешімін табу қиын, себебі компаниялар өзге қалаларда тіркеледі, ал егде жастағы тұрғындардың мүмкіндігі бола бермейді, дейді Мырзахан Ерқан. Сондықтан тұрғындарға түсіндіру жұмыстары жүргізілу үшін бюджеттен қосымша қаражатта бөлінбек. Диар Ахметшин, Мәдина Ерқызы, Алау телеарнасы. Бөлшек салыққа ауысқысы келетін қостанайлық кәсіпкерлердің асыққан жөн. Егер олар өтініштерді 9 маусымға дейін жасса, онда арнайы режимге 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастағандай ауыса алады. Егер кейінірек болса, онда бір айдан кейін ғана ауысуға мүмкіндіктері болады. Естеріңізге сала кетейік, Қазақстандағы бөлшек сауда салығын кәсіпкерлер жойылғаннан кейін қайтаруды сұраған болатын, алайда оған аймақтағы көшу пайызы қазір аз болып тұр. 2021 жылғы 1 қаңтардан бастап Қазақстанда бөлшек салық енгізілді. Ол экономиканың пандемияның неғұрлым зардап шеккен секторларында жұмыс істейтін кәсіпкерлер үшін көзделген. Содан кейін оны қолданылатын салалардың тізімі айтарлықтай қысқарып, тек тамақтану бағытын қалдырды. Бірақ кәсіпкерлердің өтініші бойынша осы көктемде бөлшек салық қайтарылды. Алайда өзгертілген түрде салық ставкасы 3% емес 4% болды және оны төмендетуге болады. Қазір мемлекеттік кірістер органдары мен мәслихат өкілдері арасында келіссөздер жүргізілуде. Бизнес өкілдері қатысуда. Қазір келіссөздер сатысында бұл мәселе ставканы 2%-ға дейін төмендете алу, яғни 4-тен 2-ге дейін салық ставкасын төмендетуге болады. Оған 1 шілдеге дейін қол қою керек. Арнайы режимге жататын қызмет түрлерінің тізіміне бұрын 114 атау, қазір 190 атау кірді. Бұл мысалы фитнес-клубтар, бөлшек сауда, қонақ үйлер, такси, құрылыс қызметтері. Сонымен қатар салық салушылар атап өткендей, егер тілек білдірушілер өтінішті 9 маусымға дейін жасаса, онда олар 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастағанда бөлшек салыққа кері ауысады. Бұл жағдайда сіз тапсырған келесі айда арнайы салық режимі режимін қолдана бастайсыз. Яғни, мысалы, егер сіз маусым айында бөлшек салық ауысу үшін арнайы салық режимді хабарлама берсеңіз, онда 1 шілдеден баса бұл режим қолданылады. Егер 9 маусымға дейін болса, онда бұрынғы шыда. Қазір Қостанай облысында бөлшек салық аясында 58 бизнесмен жұмыс істейді. Бұл аймақта жұмыс істейтін кәсіпкерлердің жалпы санының өте аз пайызы болып отыр.
Облыста бейл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда өрт оқиғалары жүйелеген жалпысаны 116 салдарынан 18 адам қаза тапты. Осы орайда айта кеткен жөн төтенше жағдайлар департамент қызметкерлері тек қызыл жалынмен ғана емес, өрт қауіпсіздігін сақтамағандармен де күреседі. Сол себепті барлығына ортақ ережені ескермеген жүздеген өңір тұрғанына айыппұл салынған. 29 мамырдан 6 маусымға дейінгі 9 күн аралығында облыста 33 өрт болды. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда шамамен 2,5 есе көп. Соңғы күндер аймақта аптап ыстық болды. Бұл өрттің пайда болуына тікелей ықпал етеді. Жыл басынан бергі статистика сандары өрт оқиғаларының жиілегенін көрсетеді. В ходе пожаров травмированных и погибших не зарегистрировано. Жалпы жыл басынан бері 395 өрт оқиғасы тіркелді. Бұл көрсеткіш өткен жылдағы ұқсас кезеңмен салыстырғанда өрттің 41,16%-ға өскенін байқатады. Осы уақытқа дейін тілсіз жау кесірінен 18 адам көз жұмса, оның 5-і бала. Былтыр өрттен 6 адам қайтыс болды. Биыл ол еселеніп отыр. Мәселен, 2 маусым күні Абай даңғылындағы көпқабатты үйде тіркелген өрт кезінде бірден 4 адам көміртегі тотығымен уланып қалды. Содан соң сала мамандары 30-ға жуық адамды қою түтін арасынан алып шыққан екен. Мобильными группами было привлечено к административной ответственности. Мобильді топтар облыста 106 адамды жауапқа тартты. Ескерту түрінде 58, әкімшілік айыппұл түрінде 48 адам, жалпы сомасы 1,5 миллион теңгеден астам төлейді. Бұл іс-шаралар облыс аумағында табиғи өрттердің алдын алу және азайту мақсатында жүргізіледі. Қазіргі уақытта облыс аумағында 200-ге жуық табиғи өрт тіркелген. Көп жағдайда шөп жанады. Нәтижесінде 500 гектардан астам дала өртенді. Сондай-ақ жалпы ауданы 272 гектар болатын 18 орман өрті тіркелді. Мамандар олардың негізгі себебі халықтың отты абайсыз қолдану деп есептейді. Алексей Красунов, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Қазақстанда 1 шілдеден бастап америкалық Green Card баламасы ата жолы картасы іске қосылады. Бұл шетелдегі этникалық қазақтардың тарихи отанына оралып, өз кәсібін бастауға үлкен мүмкіндік. Өз азаматтықтарын өзгертпей-ақ, олар Қазақстанда 10 жылға дейін тұрақтай алады. Мұндай жаңашылдық қабылданған әлеуметтік кодекс аясында іске аспақ. Ата жолы картасы шетелдегі этникалық қазақтарға тарихи отанына оралып, еңбек етуге мүмкіндік береді. Қандастардан басты айырмашылығы азаматтығын ауыстырмай-ақ, елде 10 жылға дейін тұрақтай алады. Тіпті өз кәсібін ашып, бизнес бастауға да мүмкіндік бар. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі көші-қон комитеті төрағасының міндетін атқарушы Ілияс Испанов орталық коммуникациялар орталығында мәлім етті. Елге келіп бизнесін ашып, өздеріңізге белгілі, ол бизнесін ашудың жолы ол сол елдерде үлкен бизнес кейстерін егелеріне мүмкіндіктері бар азаматтарға қаралған және де білікті мамандарға елге келіп қызмет атқарып болашақта осы жерде барлық жағдайын жасағаннан кейін әрі қарай Қазақстанның азаматы болу мүмкіндігі де оған қаралған. Мұндай тәжірибе шетелде оң нәтижесін көрсетті. Атап айтқанда Европалық одақ, Түркия, Жапония, Америка құрама штаттарында әртүрлі бағытта жеңілдіктер қаралған. Алайда бұл картамен елге келген қазақтардың мемлекеттік органдар мен жергілікті өзін өзі басқару органдарына сайлауға және сайлануға, республикалық референдумға қатысуға құқығы жоқ және мемлекеттік қызметке кіре алмайды. Сонымен қатар ата жол картасымен бар адамдар сайлауға және сайлануға құқықтары жоқ, оны білесіздер, себебі тұрақты тұратын шетелдіктердің ондай құқықтары жоқ. Бұл жаңашылдық әлеуметтік кодекспен қатар 1 шілде күні күшіне енеді. Кейін ата жолы картасының иесі Қазақстан азаматтығын алған жағдайда оның картасы жарамсыз деп танылып, қандас статусына ие болады. Сөйтіп жаңа мүмкіндіктер ашылады. Мәдина Ерікқызы, Алау телеарнасы. Үш жыл бойы Сиянов көшесінің тұрғындары жол азабын тартып келеді. Бұрын асфальт болған еді, бірақ ол Қостанай сол жерде өз жұмысын жүргізген кезде алынып тасталған. Бұл көшенің тұрғындары әсіресе жаңбырлы маусымда қатты зардап шегіп отыр. Онда көлікпен немесе тіпті жаяу жүру мүмкін емес. Тас төселген жол көптеген қостанайлықтардың арманы. Кейбір көшелерде арнайы техника пайда болса, басқаларында оны жылдары бойы күтуге тура келуде. Солардың бірі Сиянов көшесі. Атап айтқанда, Пролетарскаядан Назарбаев даңғылына дейінгі бөлік. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, 2020 жылы мұнда Қостанай су кәсіпорны жөндеу жұмыстарын жүргізіп, ескі асфальтты алып тастаған, бірақ жаңасын төсеуді ұмытып кеткен көрінеді.
Біздің көшедегі бұл қорқыныш қашан аяқталады, бізге қашан назар аударылады. Қанша мерет әкімдікке жүгіндік, нәтижесіз. Олар бізге тек бір ғана күтіңіз деген сөзді айтады, ал күту мүмкін емес қой. Лариса Татская айтқандай, күзде және көктемде көлік жүргізу, сондай-ақ жаяу жүру адамдар үшін қиындық соқтырады. Қалалық әкімдікке шағым айту арқылы бірнеше рет жүгінген, бірақ нәтиже болмай отыр. Кішкентай баламен бірге арбада тізеге дейін балшық кешеміз. Бұл бірнеше жылдан бері бейберекетсіздікке әкеп соқтыруда. Абай көшесіне жасалып жатыр. Қанша жасауға болады? Кем дегенде басқа адамдар үшін де бір нәрсе жасаса жақсы болар еді. Бұл қашан бітеді? Бізді қашанға дейін мазақ ете аласыздар? Мұнда асфальтты қалпына келтіру жұмыстары 2020 жылы басталған. Жиек тастар орнатумен бәрі аяқталғандай. Одан кейін арнайы техника бұл жерге жоламаған. Міне, олар оны осында қойды. Мұның тұрғанына 4 жыл болды. Тастаған жерлерінде осылай қалды. Ақылға қонымды емес қой. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі Сиянов көшесі қаладағы проблемалық нысандардың бірі екенін айтты. Расында да көшені қалпына келтіру жұмыстары 2020 жылы басталды. Бірақ жобада қателіктер болды. Осыған байланысты жұмысты тоқтатуға тура келген. Содан кейін қажетті материалдардың бағасы көтеріліп, әрі қарай жұмыс жалғаспаған. Биылғы жылы жобаның толық аудиті аяқталды. Бұл жергілікті атқарушы орган емес, қаржы министрлігіне тікелей байланысты болды. Қазіргі уақытта жобаны түзету жұмыстары басталып кетті. Ол 2 жылдық болады. Келесі жылдың басында сараптаманың оң қорытындысын аламыз деген ниеттемін. Барлық процедуралардан кейін бұл жобаның жұмысын қалпына келтіруге болады, дейді әкімдік. Бәрі жоспарға сай болса, жергілікті тұрғындар келесі жылы ғана жол жөндеу жұмыстарына сене алады. Ал көптен күткен асфальт 2025 жылы ғана пайда болады дегенді білдіреді. Балалық шаққа саяхат, облыстық тарихи-өлкетану музейі жергілікті тұрғындар мен қала қонақтарына арналған бірегей көрме ұйымдастырды. Бұл жолы жұрт назарына ұсынылған дүние бұл ойыншықтар. Аталмыш көрме жас ерекшеліктеріне қарамай, бәрінің көңілін өзіне аударар сөзсіз. Балалар бұрын соңды көрмеген ойыншықтармен танысса, ересектер ертеректегі еркеліктерін еске алу мүмкіндігіне ие болды. Ерболат Сәрсенбаев облыстық тарихи-өлкетану музейінде қорсақтаушысы болып істейді. Бос уақытында балалық шаққа саяхаттайды. Яғни ойыншық көліктерді коллекциялаумен айналысады. Кейіпкеріміздің сөзінше, көлік жинау барлық жастағы адамдар үшін қызықты хобби. Өзі ойыншық көліктердің коллекциялық үлгілерін 2015 жылдан бастап жинай бастаған. Оның топтамасында сан түрлі маркалар мен үлгідегі 128 автокөлік бар. Ата-аналарым жүргізушілер болған. Әкем жеңіл және ауыр көліктерінде жұмыс істеген. Анам білім бойынша есепші болса да, ол өзі көлік айдаған болатын. Және сары көлігінде қазақ тұңғыш әйелі болған осы көлікті айдаған кісі. Сол осы себебі маған түрткі болды. Көрменің мақсаты келушілерді халық шығармашылығының тартымды және әдемі өнерімен таныстыру. Қала тұрғындарының арасынан сәндік қолданбалы өнердің әртүрлі жанрлары бойынша шығармашыл дарындарды анықтау. Сондай-ақ көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлап, жақсылап сергіп қайтуына әрекеттесу болса керек. Менің балашақ ойыншықтар деген көрме сол көне жәдігерлерден қазіргі таңға дейінгі мынау біздің қызметкеріміз бар, Ерболат Сәрсенбаев деген жас жігіт, 27 жастағы сол жігіттің жинаған мынау автомобильдер несі коллекциясы. Көрменің жеке бөлімі қостанайлық қолөнер шеберлерінің интерьер ойыншықтарынан тұрады. Музей коллекциясымен қатар бірнеше үлгіде жасалғандар ұсынылады. Олар тоқылған жұмсақ ойыншықтар, тоқыма қуыршақтар және тағы басқалары. Қолдан жасалған ойыншықтар қолмен ұстаған сәтке деген сағынышыңды одан бетер еселей түсері талассыз. Алексей Краснов, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Осымен хабарымыз тәмам. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.